Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Гүлсая. Бүгін сіздерге балықтың қуырудың бір әдісін көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Көріп тұрғандарыңыздай, менде балықтың сырты тазаланған. Енді балықтың басын алып тастаймын және ішкі жағын тазалап бөліктерге бөлемін. Егер де сіз балықтың қанаттарын ұнатпайтын болсаңыз, осылай қайшымен қиып тастауға болады. Мен осылай жасаймын, себебі осылай жасағыма ұнайды. Енді балықты тұздаймыз. Қатты көп себуге болмайды. Кішкене себемізді жақсылап араластырып, бетін жауып 10-15 минутқа қойып қоямыз. Енді видеодағыдай қоспа дайындайтын боламыз. Майымыз қызған соң, жаңағы дайындаған қоспамызға балықты малып пісіретін боламыз. Міне достар, балығымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, керемет болып шығады. Осындай қып-қызыл болып, видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін көп рахмет. Ас болсын.